Кітап аманат жобасы Қостанайда жалғасын тапты. Партияның облыстық филиалы жанынан мәдени ағарту орталығы ашылды. Игі шараға өңірдің зиялы қауым өкілдері ақын жазушылар қатысты. Ал аманат партиясы мен баспагерлер және кітап таратушылар қауымдастығымен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Құнды құжат қолжетімді бағалы кітап қорымен қамтамасыз етуге жол ашады, яғни сөрелерде отандық әдеби туындылармен қатар әлемдік бестселлерлер де болады. Қалай біздің оқырмандарымызды кітап оқуға тартамыз. Бұның да толып жатқан әдістері бар, маркетингтік жолдары бар деген сияқты, соларды өткізетін болсақ, бір бала оқып, мына кітап жақсы оқын десе, екінші бала оқиды.